Қазақстан Республикасының триатлоннан ашық кубогы басталды. Триатлонның спринт түрінде қатысушылар 750 метр жүзу, 20 шақырым вело және 5 шақырым жүгіру нормасын орындау керек. Старт президент саябағындағы жасанды көлде жүзуден басталып, спортшылар Бекзат Саттарханов даңғылымен велосипедпен жүріп өтті. Велошабандоздар Олимпик спорт кешеніне жетіп, қосымша жаяу жүгіруден жарысты. Замечательная организация. Іс-шара керемет ұйымдастырылды. Облыс әкімдігінен үлкен көмек көрсетілді. Спорт нысандары да тамаша. Біз Қазақстанның әрбір өңірінде осындай жарыстарды өткізуге тырысамыз. Жарыс қорытындысы бойынша ұлдар арасында жеңіске жеткен Ануар Турубаев Алматы қаласынан, ал екінші орынды Егор Крупияков иеленсе, үшінші орын Александр Тенге бұйырды. Екі спортшы да Алматы қаласынан. Трасса очень интересная. Складывалось ощущение, что мы где-то за границей. Тас жолының бойы өте қызықты. Өзімізді шетелде жүргендей сезіндік. Су қоймасы да керемет. Су таза, жылы, жақсы жүздік. Өте керемет. Ал қыздар арасында Нұр-Сұлтан қаласынан Екатерина Шабалина чемпион атанды. Екінші орынды алматылық Юлия Озерова, үшінші орынды Қостанайдан Дарья Быкова иеленді. Жеңімпаздарды облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов марапаттап, құттықтау сөз сөйледі. Спорттық жарыс Түркістан облысы әкімдігінің қолдауымен Қазақстан триатлон федерациясының ұйымдастыруымен өтіп жатыр. Бүгін 51 кәсіби элит спортшылар қатысса, ертең паратлеттер мен әуесқой триатлоншылардан 120 спортшы қатысады.